Келесі 822 есебіміз тиімді тәсілмен есептеңіздер дейді. Біріншісі берілгеннен кейін де тең деп жалғастырам. Бізде көбейткіштердің ішінде ортақ көбейткіш 7 сан бар. Соны жақшаның сыртына шығарып жіберем. Сонда қалады бірінші көбейткіштен 8,3 саны қосылған 4,5 саны қосылған 1,7 саны қосылған 5,5 саны. Тең деп жалғастырам. Енді оқушылар осы жерде 8,3 пен 1,7-ні бір жақша қылып жазып алсақ та болады. Онда 7 жақшаның ішінде 8,3 қосылған 1,7. Қосылғыштардың орнына ауысқанмен мәні өзгермейді деген заңдылық бар. Қосылған 4,5 қосылған 5,5. Жақшаны жабамыз. Тең деп жалғастырамын. 7 көбейтілген бірінші жақшамыздың нәтижесі тең болады бізге 10-ға. Екінші жақшамыздың да нәтижесі 10-ға тең болады. Онда 10 қосылған 10 тең дейміз де 7-ні көбейтеміз 20 санына, оның нәтижесі тең болады екен бізде 140-қа. Келесі екінші есебін шығарамыз. Тең деп берілгеннен кейін жалғастырып жатырмын. Ортақ көбейткіш бізде екі жақша ретінде қарастырамыз. Бірінші 0,185 көбейтілген 4 пен 0,115 көбейтілген 4-ті аламыз. Ол жерден жақшаның сыртына 4 санын шығарып жібереміз. Ал жақшаның ішінде қалды 0,185 қосылған 0,115. Қосу екіншісінде 5-терді шығарып жібереміз. 5-ті шығарып жібердім. Көбейту болады да қалды 0,173 қосылған 0,127. Тең деп нәтижесін алайық. 4 көбейтілген жақшаның іші бізде қосатын болсақ 1-ге тең болады. Қосу 5 көбейтілген жақшаның іші 1-ге тең болады. Тең. Онда 4 пен 5-тің қосындысы нәтижесі 9-ға тең болады екен. Келесі үшіншісін шығарамын. Тең деп берілгеннен кейін жалғастырамыз. Ортақ көбейткіште бар сандарды шығарамыз. Сонда екілер шығарып жіберсем болады. Сонда 2 көбейтілген жақшаның ішінде 5,125 қосылған 0,175. Қосу екіншісінде 3 санын шығарып жібереміз. 3-ті шығарып жіберетін болсақ 6,131 қосылған 0,169 саны. Тең деп жалғастырамыз. 2 көбейтілген жақшаның ішінде қосындының нәтижесі 6-ға тең болады. Қосу 3 көбейтілген жақшаның іші 7-ге тең болады. Тең деп жалғастырамын. Көбейтетін болсақ 12 қосылған 21 нәтижесі тең болады екен. 33-ке. Сонымен есебіміз аяқталады. Келесі 823 есебіміз. Біріншісінде метрмен өрнектеңіздер деген. 1 километрде 1000 метр бар. Ал 4,125 километрді метрге айналдыру үшін 4,125-ті 1000-ға көбейтеміз. Сонда 4250 метр болады екен. Келесі 0,182 километрді метрге өрнектеу үшін 0,182-ні 1000-ға көбейтсек 820 метр болады екен. Келесі 0,1021 километрді метрмен өрнектеу үшін 1000-ға көбейттік. Оның нәтижесі 21 метрге тең екен. Келесі 1,18 километрді метрмен өрнектеу үшін 1000-ға көбейтеміз. Оның нәтижесінде 1800 метрге тең екен. Келесі екіншісінде граммен өрнектеңіздер деген. 1 килограммда 1000 грамм бар. Сонда 16,13 килограммды граммен өрнектеу үшін 1000-ға көбейтеміз. Оның нәтижесі тең болады
16.300 граммға. Келесі 6,25 килограммды граммен өрнектеу үшін мыңға көбейтеміз, ол 6250 грамм болады. Келесі 0,164 килограммды граммға өрнектейсек мыңға көбейтеміз, сонда 640 грамм болады. Келесі 0,3 килограммды грамм өрнектейтін болсақ мыңға көбейтеміз, оның нәтижесі 3 граммға тең екен. Келесі үшіншісін шығарайық. Минут есебімен өрнектеңіздер дейді. 1 сағатта 60 минут бар, ал 0,15 сағатта қанша минут бар екен білу үшін 0,15-ті 60-ға көбейтеміз. Нәтижесі 30 минут болады екен. Келесі 1,12 сағатта неше минут болатын білу үшін 60-ға көбейтеміз, сонда 72 минут болады. Келесі 2,1 сағатта 60-ға көбейтеміз, сонда 126 минут болады. Келесі 4,6 сағатта қанша минут бар екен білу үшін 60-ға көбейтсек 276 минут болады екен. Келесі төртіншісі секунд есебімен 1 минутта 60 секунд бар. Бұны да дәл солай 60-ға көбейте береміз. Сонда 3,12 минутты сағатқа білу үшін 60-ға көбейтеміз. 60-ға көбейтетін болсақ 192 сағат болады, секунд болады екен. Секунд есебімен белгіледі. Келесі 4,5 минутты 60-ға көбейтетін болсақ 270 секунд болады. Келесі 0,17 минутты қанша секунд болатын білу үшін 60-ға көбейтеміз, оның нәтижесі 42 секунд екен. 9,125 минут, ол бізде 555 секундқа тең екен. 824 есебіміз. Жолаушылар пойызында 15 вагон бар. Оның 0,16-сы купелі вагондар. Яғни санның бөлігі арқылы санды табу тақырыбы бойынша купелі вагондар тауып алайық. Ол үшін сонда 15-ті көбейтеміз 0,16-ға. Сонда нәтижесі тең болады 9-ға. Сонда 9 купелі вагон екен. Ал қалғаны плацкарт вагондар. Қалғаны сонда 15-тен азайтамыз 9-ды. Нәтижесі 6-ға тең болады. Сонда 6 бізде плацкарт вагон екен. Жолаушылар пойызында неше плацкарт вагон бар? Сонда 6 болды. Ол бізде сын нұсқасында. Келесі 825 есебіміз. Баланың 480 теңгесі бар еді. Ол барлық ақшасының 0,125-ін және қалғанының 0,15-ін жұмсады. Бала неше теңге жұмсады деді. Бастапқыда 480 теңгесі бар еді, оның 0,125 бөлігін тапты. Яғни санның бөлігін табу арқылы біз қанша теңге жұмсағанын тауып аламыз. Сонда 480 көбейтілген 0,125. Яғни 480-нің 0,125 бөлігі қанша екен табамыз. Сонда ол 120 теңге болады. Яғни бастапқыда ол 120 теңгесін жұмсаған екен. Енді қалғанның 0,15 бөлігін жұмсаған. Енді қалған қанша екен білу үшін 480-нен азайтамыз 120-ны. Сонда ода 360 теңге қалды. Осы 360 теңгенің 0,15-ін жұмсады. Онда 360-тың 0,15 қанша теңгеге тең екенін табу керекпіз. Ол тең болады бізде 180 теңгеге. Енді бала неше теңге жұмсады деді. Бастапқыда бала 120 теңге жұмсады.
одан кейін жұмсады 180 теңге. Ол жалпы сонда 300 теңге жұмсаған екен. Сонда барлығы жұмсаған ақшасы 300 теңгеге тең екен. Келесі 826 есебіміз. Аймақтағы 18 қаланың әрбіреуі басқа қалалармен, әуежайларымен байланысқан. Аймақтағы осы қалалардың арасында барлық неше әуежай бар деді. 18 қала басқа 17 қаламен әуежаймен байланысқан, 17-сімен. Ал 17 қала 16 қаланың әуежайымен байланысқан. Дәл солай 16-сы 15 қаланың әуежайымен байланысқан. Дәл осылай кері есеппен кете береміз. Сонда 14 болады, одан кейін 13 болады, одан кейін 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 сияқты. Енді осылардың қосындысын аламыз. Бұның қосындысы бізде 153-ке тең болады екен. Яғни 153 әуе жолы бар.